Осындай финал керек болды ма? Міне сіздерге финал. Кезінде Роналду жасай алмаған хет-трикті Винисиус жасады. Барселонаның шаруасы сол 30-шы минутта бітті. Жоқ жерден гол жасап беретінде Месси де жоқ. Финал қалай өтті десе, осы суретті көрсетіп қоя салсаңдар болады. Себебі мұндайды Барсаның жанкүйерлері көрмеу керек. Бұл ойында кім жеңетіні маған маңызды болған жоқ. Тек ойын 0-0 болып бітпесінші дедім. 0-0 түгілі көрмеген заттардың бәрін көрдік. Бүгінгі видеода матчқа шолу жасап, әдеттегіде қызықты ақпараттармен бөлісеміз. Сіздермен бірге желаяқтанас және де оның жүргізушісі мен Беклан. Маған қолдау ретінде видеома лайк басып, ардыма жазыла кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Матч басталмай тұрып, екі жақтың да құрамын көріп алыңыздар. Тікелей эфир болмаған соң, тоқтатып, кім бар, кім жоқ екенін байқасаңыздар да болады. Реалда үйреншікті Модрич жоқ екен, ал Барсада әдеттегідей. Тек түсінбейтінім, әр матч сайын гол ассист беріп жатқан Ямал мен Феликсті қайтадан қосалық құрамда ұстап отыр. Финал басталды. 7-ші минутта Джуд Беллингемнің Винисиусқа екі адамнан қиып берген пасы оны қақпашымен жалғыз қалдырды. Ақыр соң ол қақпашыны да алдап, матч есебін ашып отыр. Кумирі Роналдуды ұмытпайды. Бірінші әрине Беллингемнің пасын айтайық. Алдында екі адам нақты кедергі болғанымен, жалпы кедергі болатын 6 адам болды. Екіншіден күнденің дұрыс емес позиция таңдауы. Топты дұрыс көрмей қалды ма? Әлде бағытын есептей алмай қалды ма? Білмеймін. Бірақ бір қадам алға басып, Венисусты артында жіберіп қойды. 8-ші минутта Педридің артқа берген қате пасынан кейін Родриго қақпа маңына дейін тез жақындап, гол болға қауіпті сәт тудырды. Алайда ол сәт гол болған жоқ. 10-ші минутта Карвахаль тосқауыл болуға мүмкін деген 4 ойыншыдан пас өткізіп, Родригоның алдына шығарып жібереді. Ары қарай жылдамдығының арқасында алға сытылып, ары қапталдық әріптесі Винисиустың аяғына допты қойып береді. Есеп 2-0. Бар жоғы 3 минуттың ішінде Винисиус дубль жасап отыр. Екі бразилиялық өзіне берілген міндетті 100% орындауда. Ал гол авторын жауап тұрған Арауха, алдымен Родригоны офсайдта қалдырам деп, жаңа сол бір қадам алға басқаны, жылдам Винисиусты одан әрі ары жылжытып, өзін екі қадам қалдырып қойды. Қатарынан екі қателігі қақпасына гол әкеліп отыр. Барсаны қарап тұра бере ме? Ол да шабуылын бастады. 12-ші минутта оң қаптал жақтан Педри аяғының сыртымен Ферран Торреске бергенін ол көтеріп тұрып бірден тебеді. Әдемі траекториямен ұшып барып қақпаның маңдайшасына тигені қақпаны бір дірілдеткізді. Қайта келген допты Левандовски артынша теуіп еді, қақпашы қайтарып тастады. Ферранның соққысы кіргенде әдемі голдардың бірі болар еді. Әттең, әттең. 27-ші минутта бұл жігіт тағы да бірнеше жасап көріп еді, қақпашыдан айласып өтпеді. 33-ші минуттарда Барсона бірнеше пастар алмасып, Реалдың ойыншыларының бастарын айналдырумен болды. Соңында Бальде шыдай алмай, допты ортаға әуелетіп еді, Менди тосқауыл бола қалды. Бірақ төбеден келген допты Левандовски Бавариядағы кездерін еске алып, соққылатып, есепті қысқартты. Өте тамаша соққы, өте тамаша гол. Өз басым осындай тоқтатпай тепкен голдарды жақсы көрем. Себебі мұндайды өзің ойлаған бағытқа тебу өте қиын. 37-ші минутта Чуамени айып алаңына бағыт қойып бара жатқан Винисиуске пас береді. Енді соққы жасайтын кезде иығынан Арауға ұстап тоқтатып, өз командасына қарсы пенальти алып келеді. Төреші бірден нүктені көрсетіп, Арауға сары қағаз береді. Бірақ Арауға келіспейді. Сонымен пенальти болды ма шынымен де, әлде Винисиус өтірік құлады ма? Қайталаулардан көрсек, иығынан сәл тартқаны көрініп тұр. Әрине, жұлқып құлатып жіберген жоқ. Алайда осының өзі пенальти үшін жеткілікті. Нүктеде Винисиустың өзі. Соққы, гол. Мына суретті қараңыздаршы, қай жер дұрыс емес? Иә, бұл фотошоп. Себебі Роналду Барселона қақпасына 3 гол сала алмаған. Винисиустың өзі ғана тұру керек еді. Хет-трик. Барселонаға 39 минут ішінде 3 гол салып тастады. Бұл 21-ші ғасырдағы Барселонаға қарсы салынған ең жылдам хет-трик. Жалпы тарих бойынша алсақ, 1951 жылы Хесус Нара 29 минут ішінде, 1943 жылы Пруденсио Санчес Фернандес 35 минут ішінде, одан кейін барып 39 минуттарда салған 1995 жылы Иван Саморано және 2024 жылы осы біздің замандас Винисиус. Ал жалпы соңғы Барселонаға қарсы 3 гол салған ол өткен жылы Кәрім Бенземе болатын. Бірінші таймға қосылған 5-ші минутта бұрыштамадан кейін Педридің аяғына сүйе салған доп жойқын соққы болып шықты. Алайда қисық. Тайм бітті. Екінші тайм. 64-ші минутта Вальверде аты жиі айтылып жатқан қайтадан сол Винисиуске әуелетіп береді. Ол болса алға қарай сәл ұмтылып, Беллингемге бергенін күнде аяғын қойып бағытын өзгертіп жібереді. Өзгерген бағыты Родригоның аяғына екен.
Соққыдан кейін есеп 4-1-ге ұласты. Бұл жерде Беллингемге келсе де, Родригоға келсе де гол екен. Барселонаның жағдайы мүшкіл. Есеп 4-1 болған соң емес, жалпы ешнәрсе жасай алмай жатқан соң. Шабуылдар аяқсыз, нәтижесіз, мәнсіз. Арауға Венисиусты құлатып, екінші сары қағаз алды. Яғни қызыл қағаз. Бәрі аң-таң. Арауханың өзі неге олай етесің төреші? Ереже бұзбадым ғой деп жатқан сияқты. Өте жылдам эпизод болған соң не болғанын да түсінбей қалдым. Әдеттегідей Венисиус Арауханың денесіне қарсы төтеп бере алмады ау деп ойладым. Алайда қайталаулардан кейін көрсек, келе жатқан допқа бірінші Реал ойыншысының аяғы тиген екен. Ал Арауха сол допты тебем деп Венисиустың аяғын орып кетіп отыр. Әдейі шар, бірақ допқа жетер-жетпес жерден таласып келе жатқан адам солай тебем екен. Мұндай сәттегі мұндай іс-қимылды бірінші рет көруім. Осы кезде Венисиуске қосалық құрамда отқан Барселона ойыншылары бір нәрсе деді ау шамасы. Себебі артынша Реал шабуылшы сақтарымен 4-1 деген есепті көрсетіп жатыр. Базар жоқ, базар жоқ. 70-ші минутта бірден 3 сәт орын алды. Біріншісі Брайм Диастың ары жақта ашық тұрған Венисиуске пас бермей, өзінің тура қақпашыға тепкені. Артынша Беллингемнің үйтіп-бүйтіп жоқ жерден соққы жасап көргені. Сосын Вальверденің жойқын, бірақ қисық соққысы. 80-ші минутта Феликс Гюндоғанға, ол Фермин Лопезге, Лопез тоқтатпастан қайтадан Феликске береді. Португалдық шабуылшы әдемі финт арқылы допты қағып алып, қақпаның саңылауын таба алмады. Бірақ өте әдемі көрініс. Бәлкім ертерек шығару керек пе деп қоямын Феликсті. Ертерек шығарғанда біраз нәрсе жасауы мүмкін еді. Негізі қызыл қағаздан кейін Реал Мадридте өте көп мүмкіндік болды. Ойладым, 7-8 гол салып тастаса таң қалмайын деп. Алайда Реал шаршады ма, әлде шабыты болмады ма, ештеңе сала алмады. Реал Мадрид Испания Суперкубогының жеңімпазы. Ал Начо алғаш рет капитан ретінде кубокты көтеруде. Матчтан кейін жалпы бапкерлер де өз ойларын айта кетті. Карло Анчелотти. Барсаның ойынына қарасақ, 4-1 деген есеп тым көп. 3-1-ге дейін матч ойын бойынша тең болды. Тек 4-ші голдан кейін қарсылас команда қолын тастай салды, дейді Реал Мадрид бапкері. Бізде үлкен үміт болды. Шабытқа толы болдық. Алайда ең нашар ойын көрсеттік. Матчтың басында жаман нәтиже көрсете бастадық. Бір гол қысқартсақ та, 3-ші голдан кейін бәрі қиындай түсті, дейді Барселона бапкері. Ойын ұнады ма? Маған ұнады. Тартысты ойын болды. Сіздермен бірге желі аяқтарын асам. Қолдау ретінде тіркеле кетіңіздер. Жеңісті күндерде жүздескенше.